Бисмиллахи вальхамдулиллахи вассалату вассаламу аля расулилlah. Мына мұсылмандардың хиджра санағы бойынша, хиджра дегеніміз пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламнан Меккеден Мединаға көшуі осы хиджра санағының басталуы. Хиджра санағының басталуы. Сондықтан әрбір жаңа жыл келген кезде, хиджра есебі бойынша мұсылмандардың сол сияқты жаңа ай басталған кезде айтылатын дұға бар. Және көп мұсылмандар осы дұғадан махрұм болып жүр, көбісі білмейді. Әл-Бағауи өзінің сахих иснадымен осыны бізге жеткізген. Абдулла ибн Хишам деген сахаба кісі айтады. Ол кісі былай деп айтқан: Кәна асхабу расулиллахи саллаллаху алейхи вассалам, Аллахтың елшісінің дейді, сахабалары дейді, алейхиссалату вассалам, кәна асхабу дейді, олар дейді, ятаалламуна хада дуа кама ятаалламуна ал-Құран дейді. Олар осы дұғаны дейді, Құранды үйренгенде үйренетін еді дейді. Ида дахала аш-шахру ау сана дейді. Ида дахала аш-шахр, олар ай кірген кезде, ау ас-сана, және жыл басталған кезде осы дұғаны айтатын еді дейді. Ятаалламуна үйренетін еді, және осы дұғаны айтатын еді дейді. Аллахумма адхинху алейна бил амни вал иман. Аллахым бізге осы жылды немесе осы айды амандыққа кіру бастауымызды нәсіп ет дейді. Вал иман, имандылықта дейді. Уассалама, бейбітшілікте. Вал ислам, және исламда дейді. Вадживари минаш шайтан, және шайтаннан алыс болуымызды нәсіп ет дейді. Шайтаннан бізді қорға дейді. Варидуанин минар рахман, және рахманның ризашылығында болуымызды нәсіп ет дейді. Және де Ал-Хафиз ибн Хаджар осы хадисті не дейді? Сахих дейді. Сахих деп тапқан. Сондықтан адам баласы, әрбір мұсылман баласы осы дұғаны жаңа жыл басталған кезде, хиджра бойынша, мұсылмандардың есеп санағы бойынша, сол сияқты жаңа ай басталған кезде осыны айтса, нұр үстіне нұр. Аллаху тағала алам.